Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін бізде 75-ші сабақ тең көбейту мен бөлуді ауызша орындап үйренесің. Бірінші есепте әлемдегі ең ғимараттардың атауын және биіктігін біліп ал дейді, метрмен берілген. Ол үшін бізде есептердің жауаптары берілген, ғимараттардың атауларымен біз тек есепті шығарып шығамыз. Қазір біз 400 бен 2-ні көбейтіп, оған 4-ті көбейтеміз. Сонда бұл есептің жауабы бізде 828 шығар. Яғни 4 пен 2-ның көбейтіндісі бізде 800, 7 мен 4-дің көбейтіндісі 28, көбейткен, қосамыз 4, 828. Енді іздейміз 828 бізде Бурж-Халифа, Дубай қаласында орналасқан екен. Келесі бізде есебіміз 200-ді 2-ге көбейтеміз. Бізде 400, 400-ге 301-ді қосамыз, сонда бізде 701. 701 корольдік сағат мұнарасы Мекке қаласында екен. Одан кейін 300 бен 2-ні көбейтеміз 600, 8 бен 4-дің көбейтіндісі 32, сонда 632 метр шығады екен. Бұл 632 метр Шанхай қаласында, Шанхай мұнарасы деп аталады екен. 1000 мен 500-ді азайтсақ 500, 500-ге 41-ді қоссақ 541. Бұл бүкіл әлемдік сауда орталығы Нью-Йорк қаласында. Екінші есепте бірінші бағанның есептеу тәсілін түсіндір, екінші бағанды осы білімді пайдалана отырып қалай есептеуге болады. Мен ана жерге есептің жалғасы сыймайтын болғандықтан сіздерге алдын ала жазып қойдым. Бізде берілгені жақша ішінде 40 пен 8-дің қосындысы бөлу 2. Яғни енді осыны жақша ішінде 40-ды бөлек 2-ге бөлемін, 8-ді бөлек 2-ге бөлемін. Ендеше 40 пен 2-ның бөліндісі бізде 20, қосамыз 8 пен 2-ның бөліндісі 4. Бұның жауабы 24. Келесі 400 бен 80-ның бөліндісін 2-ге бөлеміз, яғни 400-ді 2-ге бөлеміз. Бізде 200, қосу 80-ді 2-ге бөлеміз 40. 240 шығады. Енді бізде 40 пен 400 бен 80-ның қосындысын 20-ға бөлеміз. 400-ді 20-ға бөлсек бізде 20 шығады. Бөлеміз 4-ге. Тең 24 шығады. Енді бізге екінші бағанды осы үлгіге сәйкес шығарыңдар деп бізге біріншісін көрсетіп қойып отыр. 48 бөлу 2-ні енді біз ондығына бірлігіне бөлеміз. 48-ның ондығы 40, 40 бөлу 2, қосу, бірлігі 8, оны 2-ге бөлеміз. Сонда 40 пен 2-ның бөліндісі бізде 20, 8 пен 2-ның бөліндісі 4, сонда бізде 24 шықты. Ал енді бізде жүздік түрінде берілген, яғни жүздігіне ондығына бөлеміз. 480-ның жүздігі 400, оны бөлеміз 2-ге, қосу, ондығы 80, бөлеміз 2-ге. Екіге бөлеміз. 400-ді 2-ге бөлетін болсақ 200, қосу 80 мен 2-ның бөліндісі бізде 40, 40, 240 шығады. 200 бен 40-ды қоссақ. Енді мұнда жаңа 2-ге бөлінген болса, енді біз бұны 20-ға бөлеміз. Бөлу 20, тағы да ондығымыз 80, бөлу 20. 400-ді 20-ға бөлсек 20, қосу 80-ді 20-ға бөлсек бізде 4. Мұнда біздің есебіміздің жауабы 24 шығады екен. Осылай үлгіде есептеу тәсілін шығаратын боламыз. Енді үшінші есепте бізде ауызша түсіндіре отырып есепте дейді. Бізде 46 мен 2-ның бөліндісін берген,
Бұл есептің жауабы бізде бөлетін болсақ, мысалы 2 мен 4-ті бөлсек бізде 2, 6 мен 3-ті бөлсек 3. Сонда есептің жауабы 23. 880 мен 4-нің бөліндісі бізде 4-ті 2-ге бөлсең 2, 8-ді 4-ге бөлсек 2, 8-ді 4-ге бөлсек 2, 0 бізде жазылады. 880 мен 40-тың бөліндісі бұнда 22. Әрі қарай енді тек шығару жолдарын түсіндірдім. 36 мен 3-тің бөліндісі 12, 630 мен 3-тің бөліндісі 210, 630 мен 30-дың бөліндісі бізде 21. Төмендеу жазайын. 86 мен 2-нің бөліндісі 43, 770 пен 7-нің бөліндісі 110, 770 пен 70-нің бөліндісі 11. Осылай шығару үлгілері. Бұл үшінші есеп ауызша шығаруға берілген, сондықтан да осылай шығарылды. Келесі 4-ші есеп бізде дөңгелек ішінде берілген сандарды екі қосылғыштың қосындысы түрінде жаз, бірақ қосылғыштардың әрқайсысы көрсетілген санға бөліну қажет дейді. Енді біз мына жерде жақшашамыз. Бізде жақшаның іші 24 шығу керек. 24 шығу үшін қандай сандарды қоссақ 24 шығады. Мысалы 14 қосу 10 санын алатын болсақ 24 шығады. Оны бөлеміз 2-ге. Бізге айтылды, 2 қосылғышта 2-ге бөліну қажет. 14 2-ге бөлінеді, 10 2-ге бөлінеді. Әрі қарай шығарамыз. 14-ті бөлеміз 2-ге, қосамыз, 10-ды бөлеміз 2-ге. 14 пен 2-нің бөліндісі 7, қосу 10 мен 2-нің бөліндісі бізде 5. Сонда бұл есептің жауабы 12 шығады екен. Келесі санымыз бізде 65. Жақша ішінде 65 шығу үшін 2 қосылғышты аламыз, және ол екеуі де 5-ге бөліну керек. Біз ендеше 55 қосу 10 деген санды аламыз, жақша жабамыз, 2-ге тең 55 пен 2-ні бөлеміз. 5-ті мына жерде қателесіп жатырмын. 2-ге бөлмейміз, 5-ге бөлеміз. 5 тең 55-ті бөлеміз 5-ге, қосу 10-ды бөлеміз 5-ге. 55 пен 5-нің бөліндісі бізде 11, қосу 10-ның 5-ге бөліндісі 2. Сонда бұл есептің жауабы 13. Енді бізде келесі санымыз 420 шығу керек. Енді ол үшін 200 пен 220-ны алсақ болады. Ол сандар 20-ға бөліну қажет. Енді біз 200-ді 20-ға бөлеміз. Қосу 220-ны енді 20-ға бөлеміз. Сонда 200-ді 20-ға бөлсек бізде 10 шығады. 220-ны 20-ға бөлсек 11 шығады. Сонда бұл есептің жауабы 21. Енді бізге айтады, тура осындай шыққан өрнектерді жазып, олардың мәнін тап дейді, әртүрлі жағдайларды қарастыр дейді. Одан кейін бізге осыған ұқсас тапсырмалар құрастыр деп тұр. Құрастырып көрейік, әсін жазып көрейік, бір есеп. Әсіне жақшашам 20 қосу 4 сан ұқсас шыққан өрнектерді жазып, 2 енді 20 мен бөлем 2-ге, қосу 4 бөлу 2. Мұнда менде 10 мен 2-нің қосындысы болады, 12. Келесі екінші жағдайда бізде
65 енді біз бағана 55 пен 10-ның қосындысы қылғанбыз. Енді 40 пен 25-ның қосындысы қыламыз. Бөлеміз 2-ге. 40 бөлу 2 қосу. Бізде 40 пен 25-дің қосындысын 5-ке бөлеміз. Жаңада мен 2-ні жазып жатырмын. 40 пен 5-дің бөліндісін, сосын 25 пен 5-дің бөліндісін қосамыз. 40 пен 5-дің бөліндісі бізде 8 қосу, 25 пен 5-дің бөліндісі 5. Сонда бұл есептің жауабы 13 шықты. Енді біз тек қана ұқсас есеп шығарды деген, тек қана ұқсас есеп шығардық. Енді бісіна шыққан мәні бойынша шығарды деген, енді бісіна біз ұқсас есеп құрастырайық. Жақшашамыз 100 қосу 150 бөлеміз 5-ке. 100 бен 5-ті бөлеміз, қосу 150 мен 5-ті бөлеміз. 100 бен 5-дің бөліндісі 20, қосу 150 мен 5-дің бөліндісі бізде 30. Сонда есептің жауабы 50. Яғни біз бұл жерде тек ұқсас есептер құрастырып жатырмыз. Келесі тағы бір мысал келтіре кетейік. 100 300 бөлеміз 2-ге. 100-ді бөлеміз 2-ге, қосу 100-ді бөлеміз 2-ге. Сонда 50 қосу 50 болады. Мәні бізде бұның жауабы 100 болады. Балалар, осы есепті жақсы үйрендіңдер деп ойлаймын. Бірнеше мысалдарды келтіре кеттік. Бесінші есептерді шығар дейді. Бізде А нұсқасы, Ә нұсқасы берілген. Қалада 4 ықшамаудан салынды. Әр ықшамауданда 23 үйден және 14 үйден тұратын 2 тұрғын үй кешені бар. Барлығы неше үй салды дейді. Біз енді бірінші Әсін орындаймыз. Асын орындаймыз. 4 ықшамаудан. Мына жерде қысқарта салайын, екеуі бір сөз. 23 үйден. Үйден 2 тұрғын үй. 14 үйден. Бізден барлығы қанша үй деп сұрап тұр. Шешуі. 23 пен біз 4-ті көбейтіп аламыз. 92 үй. Бұл ықшамаудандағы. Екінші біз 14 пен 2-ні көбейтеміз, тұрғын үй дегеннің. Бұнда 28 үй. Тұрғын үй кешенде. Ал барлығын қосу үшін осы екеуінің мәнін қосамыз. 92 қосу 28 120 үй. Барлығы. Енді бұны өрнек түрінде құрастыратын болсақ, 23-ті көбейтеміз 4-ке, қосамыз 14-ті 2-ке көбейтеміз. Сонда бізде 120 үй болады. Жауабы барлығы 120 үй салынды. Әсін оқимыз енді. Жаңа салынған балалар қалашығын сырлау үшін 990 теңгеге 3 килограмм бояу сатып алынды. 2 килограмм бояу үшін неше теңге төлеу қажет дейді. Бізде енді 3 килограмм бояуға
990 теңге төленді. 2 килограмм бояу бізде белгісіз. Шешуінде 990-ды 3-ке бөлеміз. 330 теңге. 1 килограмм бояудың бағасы. Ал енді осы 330 теңге. Біз 1 килограмм бояуды біліп алдық та, оны 2-ке бөлеміз. Онда 660 теңге. Өрнек түрінде қарастыратын болсақ, бұны өрнек түрінде 990-ды бөлеміз 3-ке, оны 2-ке бөлеміз 660 теңге. Жауабы 2 килограмм бояу үшін 660 теңге бөлу қажет. Мен қысқартып жаздым, бұл жерде сіздерге уақыт кетпес үшін. 6-шы есепте әртүрлі тәсілдердің бірімен есептейді. Тек қана бірімен есептеуіміз керек, барлық тәсілге салмаймыз. Енді мен мына жерге сыймайтын боласын, алдын ала жазып қойдым. 360 пен 120-ның қосындысы бізде 480. Бөлеміз 6-ға 80. 49 пен 21-ның қосындысы 70. 70-ті бөлеміз 7-ге 10. 300 пен 20-ның қосындысы 320. Бөлеміз 8-ге 40. 200 пен 40-ның қосындысы 240. Бөлеміз 60-ға 4 болады. 200 пен 50-дің қосындысы 250. 250-ді бөлеміз 50-ге 5. 180 мен 120-ның қосындысы 300. 300-ді бөлеміз 30-ға 10 болады. 7-ші есеп ауызша түсіндіре отырып есептейді. 24 пен 2-ның бөліндісі бізде 12. Енді бұны ауызша бөлудің оңай тәсілі. 2 мен 2-ні бөлеміз 1, 4 пен 2-ні бөлеміз 2. 66 мен 6-ның бөліндісі 6-ны 6-ға бөлсем 1, 6-ны 6-ға бөлсем 1 шығады. 66 мен 3-ның бөліндісі 6-ны 3-ке бөлсем 2, 6-ны 3-ке бөлсем 2 шығады. 93 пен 3-ның бөліндісі 9 пен 3-ның бөліндісі 3, 3 пен 3-ның бөліндісі 1. 333 пен 3-ның бөліндісі 3 пен 3-ның бөліндісі 1, 3 пен 3-ның бөліндісі 1, 0 мына жаққа жазылады. 690 мен 30-ның бөліндісі бізде 23, яғни 60-ның ішінде 32 рет бар. 9 түсет 0, сонда 3-тен береміз 90. 46 мен 2-ның бөліндісі 23, 640 пен 2-ның бөліндісі 320, 640 пен 20-ның бөліндісі 32. Жаңа мен бөліну тәсілдерін айта кеттім. 8-ші есепте енді бізде есепте дейді. Есептеу үшін біз тағы ана жерге сыймайтын болғандықтан 360 бөлу 90 дейміз. 360 пен 90-ның бөліндісі бізде 4. Тең болады 720-дан біз 4-ті азайтамыз, сонда 716 шығады. 50 мен 10-ның көбейтіндісін 360-ты азайтамыз. 50 мен 10-ның көбейтіндісі бізде 500. 500-ден 360-ты алсақ 140. 700-ге 270 пен 9-ның бөліндісін қосамыз. Бөліндісі бізде 30 болады. 700-ге 30 қоссақ 730. 9-ші есепте әр шоколадтың астында бір бөліктің массасы көрсетілген. Шоколадтың барлық бөлігінің массасын тап дейді.
елу грамм бізде 30 грамм және 10 грамм берілген. Біз асынан бастаймыз. Екіден бір бөлігі, яғни бөліктерін қарап отырмыз. Екіден бір бөлігі бізде бөлігі 50 грамм. Барлығы қанша деген сұрақ тұр бізде. Барлығы қанша грамм бізде. Білу үшін біз енді шешуінде 50-ді 2-ге көбейтеміз, 100 грамм. Жауабы, мына жерге жазып кетейін. Барлық массасы 100 грамм. Әсінде 4-тен 1 бөлігі берілген. Қарап отырсаңдар, міне 1, 2, 3, 4-ке бөлінген. 4-тен 1 бөлігі ол 30 граммнан. Бұнда да барлығын табуымыз керек. Барлық грамм белгісіз. Енді шешуіне 30 пен 4-ті көбейтеміз. 120 грамм. Жауабы 120 грамм. Ісында бізде 8 бөлікке бөлінген. 8-ден 1 бөлігі дейміз. Ол 10 граммнан. Бізде тағы да әдеттегідей барлығы деген белгісіз. Барлығы деген белгісіз. Бұл жерде грамм деп беріп. Шешуі 8-ді 10-ға көбейтеміз. 80 грамм. Жауабы барлық массасы 80 грамм. 10-ші есепте бізде өрнектерді баған түрінде жазып, оларды есепте дейді. Есептейміз. 341 қосу 431 772 шықты. Енді бұл жерде 2 амалмен беріліп отыр есеп. 772-ге қосамыз 134-ті. 2 мен 4-тің қосындысы 6, 9, ойдағы 1 мен 0, 1 ойда. 7 мен 1-тің қосындысы 8, ойдағы мен 9 шықты. Бұл есептің жауабы 906 шықты. 906 шықты. Келесі есебіміз 434-тен азайтамыз 343-ті. 1, 9 шығады, 91. 91-тен азайтамыз 43-ті. Жетпейді, қарсы аламыз. 8, 4 болады. Бұнда біздің есебіміздің жауабы 48. Мынаны бірінші есепке қойып, екінші есеп, біз үшінші есепті шығарамыз. Үшінші есеп бізде 895-тен 236-ны азайтамыз. Бізде 9, яғни бір қарсы алды жетеді. 5, 6, 659 шығады. Енді осы 659-ға 177-ні қосамыз. 9 мен 6, 3, 836. 4-ші есеп. 222 мен 333-тің қосындысы.
222 мен 333-тің қосындысы 5, 5, 5. Ал бұдан 444-ті азайтамыз. 1, 1, 1. 111 шығады. Бесінші есеп бізде 666-ға 166-ны қосамыз. 6 мен 6-ның қосындысы 12, 1 ойда, бұдан 3, 1 ойда, 8. Ал 832-ден 94-ті азайтамыз. Бізде жетпейді, қарсы аламыз. 8, тағдаламыз. Бізде 3, 7. Бұл есеп 738 шықты. Жоғарыдағы 832. 11-ші есепте тиісті жерге арифметикалық амалдарды таңбасы мен жақшаларды қой дейді. Бұл жерде 8 бен 2-ның көбейтеміз. Екеуін 8 бен 2-ні жақшаға аламыз да, азайту таңбасын қоямыз. Сонда бізде 7 шығады. 5 бен 3-ті жақшаға аламыз. Көбейтеміз. 4-ті оған қосамыз. Сонда 12 шығады. Мына жерде мен кішкене анығырақ жаза кетейін. Боялып түсініксіз болып қалып жатқан сияқты. 9, 5 көбейту 2, осы 4, 19, 20 мен 5-ті жақшаға аламыз. Азайтамыз 6-ға 94. Екінші бағанда бізде 12 бөлу 3, азайту 4, 2-ні жақшаға аламыз. Сонда 0. 18 бөлу 6 жақшаға алған. Көбейтемін 2-ге. Сонда 6 шығады. 5 көбейту 8 жақша ішіне 4 тең 160. Үшінші бағандағы есебіміз 2 мен 9-ның көбейтіндісін жақшаға аламыз. Оны 3-ке бөлеміз. 6. 14 пен 7-ні жақшаға аламын. Осы 2, 4. 30 бен 3-ті де жақшаға аламыз. Көбейту 7, 70 шығады. Таңбалары мен жақшаларын дұрыс қоя қойсақ, амалдар дұрыс орындалады. Осымен біздің сабағымыз аяқталды, балалар. Келесі сабақта кездескенше лайк басып, қоңыраушаны басып қойыңдар, арнамызға тіркелуді